Тектілік, қан тазалығы. Мерлин Монро деген әлем ғашық болған қыз сұлу Америкаға келген Эйнштейнмен кездесіп тұрып, екеуміз үйленсек, баламыз маған тартып өте сұлу, саған тартып өте ақылды болады десе, шашы қолбыраған шал, егер керісінше болса қайтеміз деген екен. Керісінше дегені, бала-шағамыз маған тартып ұсқынсыз, әрі саған тартып ақылсыз болса құрдық қой дегені. Өздеріңіз үйленіп, үй-жай болып, болары болып, бояу сіңіп болды ғой. Енді қызыңызды қай әулетке беруді, ұлыңызға қай әулеттен қыза берудің қамына кірісіңіздер. Билердің төбе биі болған Төле би, ұлына келінді өзі іздеп, Сиқым руынан шыққан бір жарлының қызын алып бергені тарихтан аян. Данагүл қарт Төле би, Данагүл атты қызды даналығымен сынап жүріп, өзіне келін етіп алған. Абайға әйелді Құнанбай алып берген. Қосыла алмай қалған тоғжандар біздің арамызда да жетіп артылады. Қыздың тәрбиесі анадан, ал қаны әкеден. Ұлдың тәрбиесі әкеден, қаны анадан. Оны генетика ғылымы дәлелдеген. Ал қазақ оны бұрын дәлелдеп қойған. Әкең жақсы адам еді, жамбас жеген. Жақсыдан жаман туса, отбасы деген. Шешеңізде бір кәкір бар деуші еді, бәрі жүні қылшықсыз болмас деген деп жырлағаны сондықтан. Бір биеден ала да туады, құла да туады. Баланы тусаң да мінезін тумайсың деп жатады. Ол рас дүние. Ал ала мен құлаға келсек, ол да генетика. Біреу әкесіне, біреу шешесіне, біреу атасына, біреу нағашысына тартып туады. Баланы туасың, ал мінезін тумайсың. Ол үшін не істеу керек? Ең бірінші балаңның санына қара. Сосын жұлдызнамасына қара. Соған қарап балаңды өмірге қарай бақытта. Сол арқылы ғана балаңмен қарым-қатынас жаса. Өйткені ол өзінің жақсы немесе жаман жағын түсінбейді. Абадан, неге бір үйден бірақ қана абадан шығады? Неге сол бәрін сүйрейді? Неге сол әулет үшін ағайын туыс, жора жолдас, түптің түбінде ел үшін шырылдап жүреді? Қалғаны қарақан басы үшін әуре, көңілі қош, тамағы тоқ болса болды. Өйткені оны туған күні, айы, жылы арқылы сол әулетке Құдай жібереді. Мен абаданнан айырылып қалған әулеттің бағы басынан тайғанын көрген адаммын. Оның миссиясы ауыр, көтерген жүгі одан да ауыр. Мың жерден бай бол, кісі бол, дәулетті бол. Абаданың құласа, берекең сонымен бірге құлайды. Өйткені ол қасиет сол бауырында жүреді. Ал баққа келсек, бақ деген тұрақсыз. Төле би төсек тартып жатқанда 300-ден 3 жігіт келіп көңілін сұрапты. Төле би әлгілерді зерттеп тұрып, бақ деген соқырдың көзіне, таздың басына қона береді екен ғой деген екен. Ал қасиет ше? Қасиет қанмен келеді. Ата-бабаң, әкең қандай болса, сен де сол жолдан тайып, айнып кете алмайсың. Жас кезінде Абай әкесі Құнанбайға: «Әке, мен нағашыларыма тартқан сияқтымын. Менің нағашыларым атақты, орта жүзді сөзбен қырған битен шетендер ғой» депті. Сонда Құнанбай бәйгеден келген атты қай айғырдың тұқымы деуші еді, қай биенің тұқымы деп қазақ сұрамаушы еді деген екен. Абай сөзден тосылып, әкесінен кешірім сұрапты. Құнанбайдың дегені де дұрыс. Қан әкең мен атаң, бабаңнан ағып келіп жатқан дүние. Ал 9 ай 10 күн кімнің ішінде жаттың? Анаңның әрине. Оның қанын қайда жібереміз? Айта берсем, айтатын дүние өте көп. Оны тағда қозғай жатармыз. Текті мен текті құда болса, арасында жорға жүреді деген мақалды өзгертіп, текті жердің қызын алып, текті жерге қыз бергенге не жетсін деген келген ғой. Бақыт ұша тұғын құс, байлық ери тұғын мұз. Бала артта қалар із деп, Төле би бабам айтпақшы, артта қалар ізді де текті жердің қызынан тудырған дұрыс-ау деп жазбамды аяқтайын. Жазба Абдулмахмуд Поташев жазбасынан.